Ресейдің де ондаған аймағын су басты. Тұрғындар тасқыннан қатты зардап шегіп жатыр. Әсіресе Орынбор облысындағы ахуал күрделі. Орыс қаласында су бөгеті бұзылып 6600-ден астам үйге зақым келген. Көрші елдегі ахуалды меншікті тілшіміз Дана Нұржаннан білейік. Қазір Орыс қаласының ескі бөлігіндегі көшелердің бәрін су басқан, тасыған су үйлердің төбесіне дейін жеткен. Адамдар қайықпен қатынап жүр. Жалпы Орынбор облысындағы жайық суы 11 метрге дейін көтерілген. Мамандар бұл 2014 жылы салынған жаңа бөгеттің жобалық деңгейінен екі есе көп дейді. Орынбор облысының губернаторы да мұны өңір тарихындағы ең ірі су тасқыны деп айтты. Жергілікті билік Башқұртстан мен Челябинск облысынан Ирикла өзенінің тасуы біраз басылғанымен әлі де қатты деп отыр. Қазір Ириклинск қоймасынан ағызылатын су мөлшері 500 текше метрге азайтылды. Дегенмен мамандар жақын арада нөсер жауы мүмкін деп болжайды. Орынбор облысында Ресейдің өзге өңірлерінен келген 700 құтқарушы жұмыс істеп жатыр. Вода стремительно прибывает в старую часть. Орыс қаласының ескі бөлігінде су әлі тасып жатыр. Апат аудандарынан тұрғындарды эвакуациялауды төтенше жағдайлар министрлігімен басқа да құрамалар жүзеге асыруда. Адамдарды қауіпсіз жерлерге қайықтармен көшіру үшін Перми облысынан арнайы аэромобиль тобы көмекке келді. Қазір су басқан аймақтан 4,500-нан астам тұрғын эвакуацияланды. Жергілікті билік 33 орналастыру пунктін ашамыз деп мәлімдеді. Олар 23,000 адамды қабылдай алады. Орынбор облысынан басқа Ресейдің тағы 35 аймағы су тасқынынан зардап шегіп отыр. Алтай өлкесінде де төтенше жағдай енгізілді. Бұл аймақта 500-ден астам үй су астында қалды. Самара облысындағы 9 ауданды су басты. 500-ге жуық адам эвакуацияланды. Су тасқыны салдарынан Мари-Эл өлкесінде бөгет бұзылды. Мәскеу облысының да бірнеше аймағын су басып жатыр. Ал Омбы мен Новосибирск облыстарында жоғары әзірлік режимі жарияланды. Дана Нұржан, Шахзод Гамиров, Ресейден 24 кезет.